تاریخ آغای осы кадрларды көргенде денеміз түршігіп, көзге мүлтіксіз жас келетіні сөзсіз. Я, көңілді қайыстырған жылдар мәңгілік есте қалары сөзсіз. Бүгінде осы тақырыпта біраз сөз қозғағымыз келеді. Ендеше бастайық. 1920 жылдардағы аштық Ресейдің әскери коммунизм саясатымен тікелей байланысты. Оның мақсаты соғыс уақытындағы Ресейді шаруалардың азық түлігі арқылы тұрақтандыру болды. Онсыз да соғыстан қажығып, егіні шықпай, малы өліп қалған халықты езгілеудің салдарынан Ресейдің 35 губерниясын аштық жайлады. Әсіресе көшпелі халықтар қатты зардап шекті. Ақыр 1921 жылы большевиктер бар әлемді Поволжьеге, Еділ бойына көмек көрсетуге шақырып, үндеу жариялады. 1922 жылы Қазақстан төрағасы Сейтқали Меңдешев Сталинге қазақ халқының мүшкіл халын баяндап, Орынбор, Орал, Ақтөбе, Бөкей, Қостанай губерниялары Адай өзін аштыққа ұшыраған өңірлер ретінде мойындауын және аталған аймақтарды мемлекеттік салықтан босату жөнінде өтініш хатын жолдайды. Осы уақытта Қазақстанға былайша айтқанда аштық жариялаған Ресей жеріне елеулі көмек көрсеткен америкалық American Relief Administration көмек ұйымы болды. Бұл ұйым халыққа 125 вагон, 10 күріш, какао, шекер, сүт, жүгері, сабын сондай-ақ 10,000 костюм, 9,000 медикамент, 4,750 көрпе, 2,712 төсек жайма, 4,750 орамал таратып, жалпы құны 500 миллиард рубльді құраған көмек көрсеткен. Америкалық ұйымның 1922 жылдың 15 маусымдағы есебі бойынша Орынбор, Орал, Ақтөбе, Қостанай, Бөкей губернияларында 296,759 балаға 533,543 ересекке тамақ үлесі берілген екен. Ақыштан келген ұйым тамақтармен басқа заттарды өңірлерге жеткізу үшін түйелерді пайдаланған екен. Себебі түйе шыдамды, ал машинаға жол жоқ. 1923 жылы Рим папасының көмегі атты католиктік ұйым Орынборда 20,000 адамды, Еуропалық Қызыл Крест ұйымы Орынборда, Ақтөбе, Қостанай мен бөкейліктегі 14,000 адамды тамақпен қамтамасыз етеді. Осындай өзге де халықаралық ұйымдардың араласуымен Қазақ даласында 49 асхана, 17 амбулатория және 3 аурухана ашылды. Батыстан бастау алған аштық 1923-1924 жылдары Қарағанды, Сарыарқа, Қорғалжын, Бағаналы тағы басқа орталық аудандарға жетеді. Бұл 20-ші ғасырдың бірінші ширегіндегі алғашқы ірі аштық болды. Аштықты тоқтату келешек ұрпақты сақтап қалу үшін жасөспірім балаларға арналып көптеген жетімдер үйі салынды. 17,000 бала Түркия Республикасы, Украинаға жедел түрде пойызбен көшірілді. Дегенмен соның өзінде 1920 жылдары Қазақстанда аштық пен аурудың салдарынан 1 миллионға жуық адам қаза табады. Міне достар, қазақ жерін жайлаған аштыққа қатысты тақырыпта аяқтаймыз. Видеоны таныстарыңызға, достарыңызға жіберіңіздер. Тағы да қызықты мақалалар оқыңыз келсе, e-сызықша history.kz сайтына кіріп, қызықты мақалалар таба аласыз. Тарих Ағай.